Басты ақпараттық арна өзімсін жалғастырады. Эфир тізгінде мен Жанар Мендегерей. Армысыздар. Шын мәнде ел бірлігі нығайту үшін қызмет ету ең жауапты әр сауаптыз. Қазақстан халқы ассамблеясының 32-ші сессиясында мемлекет басшысы осылай деді. Қасым-Жомарт Тоқаев барша отандастарымызды елдің береке бірлігін бағалай білуге шақырды. Елдікті бұзу, бірлікті шайқалту бұл заң алдында қылмыс, Құдай алдында күнә. Осыны бәріміз терең түсінуіміз қажет деп атап өтті. Халқымыздың ынтымақ бірлігі бұл тағдырдың бере салған сыйы емес. Бұл ең алдымен жұртымыздың күнделікті табанды еңбегінің арқасы екенін дұрыс түсінуіміз керек. Сондықтан біз бірлігімізді күн сайын нығайтып отыруымыз қажет. Яғни татулық пен келісім халқымыздың өмір салтына айналуға тиіс. Әйтпесе елдікті сақтап қалуымыз өте қиын болады. Жақсы тілек айту халқымыздың қанына сіңген қасиет. Жақсы сөз жарым ырыс деп бекер айтылмаған. Мен барша отандасымызды еліміздің береке бірлігін бағалай білуге шақырамын. Мемлекет этносаралық тілдік және әлеуметтік арандатушылықты заң аясында қатаң түрде тоқтатады. Бас прокуратура, Ішкі істер министрлігі, ұлттық қауіпсіздік комитеті бұл мәселені ерекше бақылауда ұстап, құқықтық негізде әрекет етеді. Бүгін Қазақстан халқы ассамблеясының кезекті сессиясында президент осылай деді. Мемлекет басшысының пікірінше, этноәлеуметтік шиеленістің туындау себептерін жою үшін нақты шаралар қабылдау қажет. Бейбітшілік пен келісім халқымыздың өмір салтына айналуы тиіс. Мемлекеттік тіл саясатымыздың стратегиялық бағыты болып қала береді. Жиында Қасым-Жомарт Тоқаев қазақ тілінің болашағы туралы айтты. Асыра сілтеушілік пен даңғазылыққа жол бермей, парасатты әрі дәйекті түрде әрекет еткен жөн. Мемлекеттік тілді оқымаған және тиісті деңгейде меңгермеген азаматтар тіл білмеген үшін қысым көрмеуге тиіс. Сонымен қатар біздің қоғамда мемлекеттік тілді үйрену қалыпты жағдайға айналуы қажет деді. Стратегическим направлением нашей политики остается вопрос. Барлық азаматтың мемлекеттік тілді меңгеру мәселесі саясатымыздың стратегиялық бағыты болып қала береді. Қазақ тілі азаматтық интеграцияның тиімді құралы, мәдени рухани тұтастықтың жарқын көрінісі. Сондай-ақ қазақ тілі ғылыми прогресс пен білімнің озық жетістіктеріне жол ашатын құралға айналуы керек. Ассамблеяның саяси партиялармен және мемлекеттік органдармен өзара қарым-қатынасын күшейту керек. Мемлекет басшысы бүгін осыны тапсырды. Сосын бұл жұмысты орталықта және аймақтарда жүргізу керек екенін айтты. Біз ауқымды саяси реформалардың нәтижесінде шынайы пікір алуандығына қол жеткіздік. Әрине әр саясаткердің өз пікірі болуы орынды. Алайда ел бірлігін сақтауға келгенде біз жұдырықтай жұмыла білуіміз керек. Этносаралық келісім саясатында сөз бен іс бір жерден шығуға тиіс деді. Единство в многообразии. Бірлігіміз әр алуандықта түрлі көзқарас, бірақ бір тұтас ұлт қағидаттары бұл ұран емес, күнделікті тұрмыс тіршілігіміздің мәні. Көк төлқұжат азаматтық бірегейлікті танытады, ал көк байрағымыз Қазақстанның тәуелсіздігі мемлекеттілігін бейнелейді. Президент Қазақстан халқы ассамблеясының бүгінгі сессиясында осылай деді. Ол төлқұжат пен туымызды жалпыұлттық бірегейліктің нышаны ретінде атап өтті. Ал мемлекеттік кеңесші Ерлан Қарин аталған форум еліміздегі маңызды саяси оқиғалардың бірі дейді. Сондай-ақ президент сөзін түйіндей келе жалпыұлттық бірегейлікті әлеуметтік саяси, экономикалық және рухани құндылықтарды негізге ала отырып, табиғи әрі тарихи жолмен қалыптастыру және дамыту керек деп жазды Телеграм каналында. Өзгеде тақырыптармен жалғастырайық. Елден қашқан генерал Серік Күдебаев қолға түсіп уақытша ұстау изоляторына қамалды. Бұл туралы бас прокуратураның баспасөз қызметі Телеграм каналында хабарлап отыр. Ол былтырғы қаңтар оқиғасы кезінде лауазымын асыра пайдаланды деген айыпқа тағылды. 10 наурызда Серік Күдебаевтың ауруханаға түскені сот отырысы кейінге шегерілген туралы хабарланды. Алайда кейін Күдебаев кезекті сот отырысына қатыспағандықтан судья сотқа мәжбүрлі түрде жеткізу жөнінде қаулы шығарды. Арада біраз уақыт өткен соң халықаралық іздеу жарияланды.
Сондай Талдықорған қалалық білім бөлімінің басшысы да ұсталды. Оған жемқорлықты жасырған үшін қарамағында қызметкерлерден 280 миллион теңге пара алды деген айып тағылып отыр. Күдікті сот үкімімен қамауға алынды. Операция барысын облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті жариялады. Бейнежазбада пара берушінің де қолға түскені көрсетілген. Айта кетейік, осыған дейін білім бөлімінің бас есепшісі 1 миллиард теңгеге жуық қаражатпен қашып бара жатқан жерінен ұсталған еді. Осы іске қатысты оның екі орынбасарда күдік келінді. Қазір аталған дерек бойынша жан-жақты тергеп тексеру амалдары жүргізіп жатыр. Ақмола облысы Жақсы ауылына қарасты Лазовый ауылының тұрғындары жергілікті серіктестікпен 8 жылға жуық соттасып келеді. Басты мәселе жер дауы. Ауыл халқы алданып қалдық деп ашынса, серіктестік иесі жала жауып отыр деп налайды. Кімдікі бұрыс, кімдікі дұрыс, Абзал Азаматұлы серттеп көрді. Даудың басы 2003 жылдары басталған. Ауылға жаңадан келген серіктестік 15 000 гектар жерді 49 жылға жалғалған. Ал жергілікті Бұқара болса, жерімізді алдап алды деп отыр. Бастапқы кезде халықтың пайда берілген. Бірақ 2014 жылы ол көмектің барлығы тоқтапты. Қазір серіктестік не шөп, не сабан бермейді. Мал ұстау қиындап кетті. Бұрындары 5-6 бас қарамал ұстайтын едік. Ал серіктестік жетекшісі халыққа әу баста пай емес, жай ғана әлеуметтік көмек көрсетілгенін айтады. Бұл жәрдем қожалық құрамында қызмет мететін ауыл тұрғындарына әл берілетін көрінеді. Айталық, қазіргі уақытта 100-ден астам ауыл халқы серіктестік қарамағанда нәпақасын тауып отырам. 2014-де бізде ауылда мал аз болды. Сондықтан жаңағы міне отход қалып атқаннан кейін халыққа осы ауылдың тұрғыны болғандықтан түгел бір үйді босатпай материалдық көмек ретінде беріп жүрді, үйлерін апарып беріп жүрді. Біз 2014-тен бастап екі асыл тұқымды мал әкелдік. Екі тұқым Әулікөл және Қазақ Ақбас. Өзіміздің жергілікті тұқымдары шығарып, қарама, әрі қарадан. Сондықтан енді мал көбейгеннен кейін ол жолы түсіндіріп айтты, бізде мал көбейді, енді азаяды, атқылады. Сосын өзіміз малға беру керек болды. Сондықтан сол тоқталды. Ешқандай көмек алмайтын тұрғындар болса, жерді қайтару талап етеді. Қазіргі уақытта қос тарап соттасып жатыр. Бүгінгі дейін 70-ке жуық сот отырысы өткен. Ал жоғарғы соттың соңғы күнімен 40-қа жуық халықтың жер үлесіне деген құқығы қайтарылды. Право на условную земельную долю было возвращено. Тұрғындардың жер үлесіне деген құқығы толығымен қайтарылды. Енді жер телімдерін бөлу жұмысы тұр. Ал бұл ретте жауапты сала мамандары сылбырлық танытуда. Олар нақты бір механизмнің жоқ екенін айтып, жерді беруден бас тартуда. Құқығы қайтарылған халықтың жерін қашан алатыны әзірге беймәлім. Өйткені оларға тиесілі жердің шекарасымен аумағы анықталмаған. Тіпті халықтың көздеген жері серіктестік меншігінде болмауы да мүмкін дейді сала мамандары. Сол себепті біз тұрғындардың жер телімдері серіктестікте деп нақты айта алмаймыз. Өйткені сол кездегі ауылдағы жалпы жер көлемі 27 000 гектар болды. Соның 15 000-ы осы серіктестікке, қалғаны шағын шаруа қожалықтарына бөлініп берілді. Алдағы сот отырысы 27 сәуірде өтеді деп жоспарланған. Бірақ осы отырыста да іске толыққанды нүкте қойылатын ешкім дөп басып айта алмайды. Ал қос тарап өкілдері істі соңында дейін жеткізуді көздеп отыр. Абзал Азаматұлы, Виктор Полянный, Ақмола облысынан, хабар 24. Түркияның IT бизнесі Қазақстанмен тығыз жұмыс жасауға ниетті. Астанаға келген делегация екі күн бойы жаңа жобаларды таныстырады. Келешекте жүзеге асуы тиіс жобаларды талқылайды. Бұл тараптардың алғашқы кездесуі емес. Бір жыл бұрын Бағдат Мусин бастаған жұмыс тобы Түркия еліне барып қайтқан еді. Сапар барысында цифрлық индустриядағы әріптестік туралы келісім жасалды. Біз түрік нарығы бизнес үшін тартымды, үлкен және тұрақты дамып келеді деп есептейміз. Қазір өзіміздің компаниялардың түрік нарығына шығуына, ол жақпен байланыс орнатуға көмек көрсетіп жатырмыз. Арнайы келген 16 түрік компаниясы осында бірнеше кездесу өткізуді жоспарлап отыр. Біздің мақсатымыз Қазақстан нарығымен әріптестік байланыс орнату. IT сала қызықтырады. Яғни ақпараттық технология, жасанды интеллект, киберқауіпсіздікті дамытуға қатысты жоспарымыз бар. Еліміздің мектептеріндегі сабақты зерттеу тәсілі өз нәтижесін бере бастады. Бұл туралы білім беруді жетілдіруге бағытталған бірінші ұлттық конференция барысында айтылды. Назарбаев зияткерлік мектептерінің педагогикалық шеберлік орталығы ұйымдастырған жиынға білім саласының сарапшылары шетелдік ғалымдармен қатар 500-ден аса педагог қатысты. Шара барысында ұстаздар елімізде 2012 жылы енгізілген lesson study әдісінің тиімді тұстарын талдап жеткен жетістіктерді таразылады. Бұл тәсіл бірнеше мұғалімнің сабақ
бірлесе дайындап, әрбір оқушының қарым қабілетіне сұранысына сай білім беруге септігін тигізет. Әр мұғалімдер оқытудың арнай әдістемелерін әзірлеп, зерттеу барысында үйренген тың тәсілдерін коучинг демонстрациялық сабақтар негізінде бір-біріне үйретеді. Бұл мұғалімдердің кәсіби дамуына өлшеусіз үлес қосуға арналған методика және сабақтардың жалпы мектептердегі тәжірибені жетілдіруге арналған әдіс. Сондықтан бұл енді халықаралық деңгейдегі әдіс деп айтсақ, қателеспейміз. Келесі жылы алғаш рет біздің елімізде осы lesson study әдісіне арналған халықаралық деңгейдегі конференция өткізілетін болады. Сабақты зерттеу бұл мазмұны терең әдіс, яғни осы тәсіл арқылы мектептерде білім беру жеңілдей түседі. Ұстаздарға әріптестерімен жұмыс істеуді, оқушылардың қалай оқитынын мұқият қадағалауды талап етеді. Бұл мектептерде оқушылардың біліміне деген жауапкершілік ортақ болады деген сөз. Әзірге айтарымыз осы, қазір күн тәртібі бағдарламасы болады, оның жүргізушісі Еркін Байғабылұлы, өткізіп алмаңыздар.